Достар, видео басталмастан бұрын мен сендерге Флэрик Бравл каналын ұсынғым келеді. Бұл жерде өте қызықты видеолар шығады және түрлі-түрлі конкурстар, достар. Осы каналға жазылып, лайк басып қолдап жібереміз. Бұл жаңадан бастап жатқан канал екен. В общем, осы каналға жазыламыз, лайк басамыз обязательно, достар, обязательно. Ал ондай болса, достар, біз өзіміздің видеоға кеттік. Блин, жиналчы бір не түсе ма? Мортис, достар, Мортис. Джен Лучи, саған рахмет, Джен Лучи маған приглашение тастады. Мен оны отказаться еткен едім, мінекей. California dreaming about you. Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, қазақ баласы. Достар, бүгін біз 13 мың кубокқа жеттік. Иә, жаңа ғана жеттім, достар. Және мен дереу видео түсірейін дедім. Яғни мен ящиктер ашамын деп айтқан болатын мен алдыңғы ролигімде емес. 12 мың кубокқа жеткен кезде айтқан болатынмын, иә, по-моему. Есімде емес. Ящиктер ашамыз бүгінгі видеода. Достар, қараңыздар. Мен Қазгеймерден, ай, блин, мен друзья да. Друзья. Қараңыздар, достар, мен Қазгеймерден қосып кеткенмін. 4 кубок қандай. Мен ютубты бастап жатқанда, міне, Али Қазақ деген тоже ютубер. Осыда, по-моему, 10 мың кубок еді, достар. Және, жоқ, 10 мың емес. 9 мың кубок шамасында еді. Менде небәрі 6 мың, 7 мың кубок шамасында еді. Және мен Али Қазақтан оздым. Қазгеймер каналынан тоже оздым. Енді Ашондикті жетіп алу қалды. Ашондикті жетіп аламыз және Диасқа да жетеміз деген ойда. Көреміз, 1000 кубок айырмамыз енді, көреміз, достар. Айтпақшы, біз магазинге кіреміз ең алдымен және біздің мификқа, легаға қаншалықты проценттеріміз көрейік. Иә, мификқа өте жоғары процент бізде, большой процент. Ал легендарный боецке средний, достар, орташа екен, нормально. Хотя бы бір мифик болса да түсетін шығар, яғни Мортис болса да түседі деп ойлаймын. Ал ондай болса, достар, біз көпке созбай бастадық, кеттік, достар. Достар, блин, маған просто қызық болып тұр, легенда лега түсе ме екен маған? Лега түссе, ебой, достар, түссе, лега түссе, ебой, просто қатты қуанамын. Қазір біз оны ашып тастайық, сосын бір большой ящик жасап, тағы оны ашып, тағы бір большой ящик, солай солай аша береміз, достар. Так, бізде нешеу қалды? Екеу қалды. Так, так, че то ештеңе жоқ қой, бірдеңе түсіп, брат, брат. Так, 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 соңғысы. Ай, жоқ, бір нәрсе түсе ма деп үміттенген едім. Так, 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 түсте, достар, түсу керек енді, түспесе білмеймін. А то кубокты көтеру қиын. Менде барлық бравлер 20-шы ранг, үшеуі, қателеспесем, жоқ, екеуі, қателеспесем, 21-ші ранг, ал біреуі 24, ол Кольт, достар. Так, мен неше ашып тастадым өзі? Кольтты, достар, мен негізі 750 кубокқа жеткізу арман болып кетті, жеткізбейтін де сияқтымын ғой. Так, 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 ну, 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 давай, Суперсел, нәрсе бер маған, Бравл Старс, бірдеңе лақтыршы. Так, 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 загрузка болғанға бір, блин, жиналчы бір не түсе ма? Мортис, достар, Мортис. Джен Лучи, саған рахмет, Джен Лучи маған приглашение тастады. Мен оны отказаться еткен едім, мінекей. Ебать, достар, давай тағы бір легадан мен дәмем бар әлі. Мен бұған тоймаймын, мені қанағаттандырылған, қанағаттандыра алмағандықтарыңызды енді кім айта алады? Ха, ем, достар, маған қазір ғана Мортис, соны барлықтарыңыз білесіздер. Және енді мен бір легадан дәмем бар, достар. Бір лега алғым келеді. Міне, бізде Мортис, көрсетіп жіберейік. Джен, красавчиксің. Міне, достар, бізде Мортис, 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 Мортис. Ал Мортис менің екінші аккаунтымда бар, достар. Менде төрт лега ғана қалды, төрт лега. Төрт леганың хотя бы біреуін түсіру керек, достар, бізге біреуін. Ал бісміллә дейміз, я Алла, давай, кеттік. Блин, мен большой ящик ашуым керек еді ғой. Давай, давай, қара леганы, достар, лега. Ой, лега емес екен, кешірім сұраймын. Және мына жақта Блин, блин, ешнәрсе жоқ. Ну, телефонда дыңылдап, мынандай миды жеп қойды ғой. Так, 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 так. Так, ой, блин, мен, а, дұрыс, дұрыс, дұрыс істеп жатыр екен, достар. Давай, давай, соңында түсер ме екен, білмеймін, түссе. Лего, Лего, өтініш, Лего, сенен Лего сұрап жатырмын мен, братан. Суперсел, лақтыршы. Бір Легоға жыладың ба, е? Бір жыл, е, бір жыл деппін ғой, 4 ай болды ғой ойнап жатқаныма, ёпта, е. Ұшақ бас, давай. Достар, бізде бір большой ящик қалды. Қараңыздар, қазір осы Лего түседі 100%. Ал біз мына жақта көріп жібере салайықшы, процент бізде Лего түсе ма, түспей ма, осыған қарап айтамыз қазір, достар. Блин, достар, 560, 0,56. Лего жоқ, достар, Лего жоқ. Қуанбай аша берсек болады. Жетсе Лего дей ма? Жоқ, Лего емес, достар, ойнап айтамын, ешқандай да Лего түскен жоқ. Блин. Зато бізде, достар, Мортис бар. Мортис, блин, Мортис, достар. Болды, енді Мортисті 20-ға алып баратын боламын, достар. Міне, шляпамен ба, без шляпамен ба, бәрібір. Ах, достар, сендермен бірге болған мен, достар, қазақ баласы. Так, бізде Эмзи үшінші сила, достар. Мен Джиннің, а, ура, Джин наконец-то көтерілетін болды ғой десем, екінші ақ сыйлаға екен. Мен ойладым, бірі тағы да кешір, Саят, тағы көтере ма деп. Ну, достар, Джин бірінші сыйламен 500-ге көтеру вообще қиын, достар. Мен қиналып кеттім оны көтеремін дегенше. Мына жақта Эмзиімізді көтеріп жібере салайық. Және бізде біреуі қалды, ол бізде, достар, қалай еді, 8 бит. Так, Эмзиді көтердім, 8 битті көтердім, болды. В общем, бізде монета 1560 және осылай, достар. Ал, достар, сендермен бірге болған мен, қазақ баласы. Достар, каналға жазылып, лайк басып, кез келген комментария жазып кетеміз, достар. Өте күлкілі комментариялар болмаса, бір керемет комментариялар жазып кетеміз, ол менің келесі видеоролигімде шығатын болады. Ал ондай болса, достар, сау, сау, сау.